Нөмір бірінші балалар мен жас өспірімдер спорт мектебінің волейболдан жаттықтырушысы Ермек Жангуров Павлодар облысына танымал бапкер. Соның бастауымен облыс құрамасы өзіміздің екібастұзда ел чемпионы атанғаны да есімізде. Және кезекті оқу жылмен бірге жарыстар да қайта басталды. Соның бірі Қызылорда қаласында ұйымдастырылды. Ол мемлекет және қоғам қайраткері Илью Көшербаевты еске алуға арналған 18-ші халықаралық турнир. Оған 22 команда қатысса, екібастұздықтар Талдықорған, Астана, Жетісай, Қазалы командалары мен бір топ түскен. Біз бірінші ойынды Жетісай командасымен ойнадық. 2-0 есебімен женіп, келесі күні Қазалы және де Астана командасымен ойнадық. Оларды да 2-0 жендік. Сосын одан кейін біз Талдықорған, сосын группада бәрін женіп, группадан шыққаннан кейін Таразбен ойнадық. Таразда жендік 2-0. Осыдан кейін ширек финалда алаң иелері Сырдария командасына жол берсе, үшінші орынға таласса Түркістан командасына, кейін кездесуде жеңіліп жатып, қайсарлықтарын байқатып, жеңіске қол жеткізген. Біз балаларды, біздің капитан Егор екеміз, балаларға таймаут арасында айттық, балалар жиналайық, енді халықаралық турнир болғаннан кейін жеңу керек деп. Сосын біз балалардың намысын көтеріп, және ағай бізге көп көмек етті. Ағайдың айтқан тәрбиесімен біз 3-2 есебімен жеңдік. Келесі екі партияны алып шықты. Аз кем артқа көз тастасақ, исламды волейболға бапкері Ермек Жангуровтың өзі әкелген мектепаралық жарыстардың бірінде көзі шалып қалыпты. Мен волейболмен 2 жылдай айналысып жүрмін. Өзіме волейбол ойнаған қатты ұнайды. Волейбол мен үшін ерекше бір дүние. Қызылордадан үшінші жүлделі орын алып келген команданың капитаны Егор Крамер. Ол өзі соның ішінен кетінді тұрса да, содан келіп ұдайы жаттығуларға қатысады. Сол еңбегінің арқасында осындай жетістіктерге жетіп жүр. Қалған балаларымыз осы екібастұз мектептерінің оқушылары. Тізімде өтсек, Алексей Николаев 10-ші, Арман Қабдуахит 26-ші, Бекзат Серіков 17-ші, Әділет Кенжарин 13-ші, Ертай Төлегенов 11-ші және Мадияр Тоқтасынов 4-ші мектептерден. Балалар қазір қараша айындағы демалыс уақытында Тараз қаласында болатын ел біріншілігіне дайындалу үстінде.